Оңтүстік арнай экономикалық аймағында орналасқан кілем фабрикасы 8 жыл бойы үздік жұмыс атқарып келеді. Бүгінде кәсіпорынның өнімдері ішкі нарықты қамтып қана қоймай, көрші мемлекеттер Ресей, Өзбекстан, Қырғызстанға экспортқа жөнелтілуде. 5 маусымда өтетін республикалық референдумға қатысты өндірісте заңгер саяси партияның өкілдерінен жасақталған насихат тобы кездесу өткізді. Президент хочет много полномочий отдать. Президент өкілеттіктің басым бөлігін парламентке бермекші. Бұл дегеніміз халық сайлаған депутаттар жоғары деңгейде сайлаушылардың мәселесін көтереді. Биліктегі өзгерістерге ықпал ете алады. Болашақтарыңыз жарқын болсын десеңіздер, референдумге қатысыңыздар. Кейін біздің мәселелер шешімін таппады демеу үшін қалауыңызбен қатысып өз таңдауыңызды жасаңыз. Демократияландыру үдерісін тиімді жүргізу үшін әрине алдымен атазанға өзгерістер енгізу қажет екендігін барлығы түсінеді. Президент реформаларды әргім өзінен бастау керек екеніне назар аударғаны бекер емес. Біз бұл өзгерістерді жұртқа жақсы көріну үшін жасамаймыз. Қағаз бетінде ғана жүзеге асырылған, бірақ шындыққа еш жанаспайтын жалған табыстарға масаттанып отыратын заман келмеске кетті деген мемлекет басшысының сөзін қолдаймыз. 5 маусымда өтетін республика референдумға қатысамыз дейді кәсіпорын қызметкерлері. Алаң қаласа барып, өзімнің ойымды білдіріп, Қазақстанымыздың өзгеруіне атсалысамын. Дұрыс, барам референдумға. 4 бала шағам бар. Мына еліміз президенттің қолға алып атқанына қуаныштымыз. Осында еліміз жақсы жағынан бет алса дейміз. Референдумға барып қатысамыз, тілегімізді айтып. Егер де шынайы өзгерістерді қаласаңыздар, тұрмыстарыңыз жақсарсын десеңіздер, жаңа Қазақстан жаңарудың жолы үшін таңдауларыңызды жасаймын десеңіздер, 5 мамырда республикалық референдумға қатысыңыздар деп жерлестеріне үндеу жасады Балтекстиль серіктестігінің ұжымы.